Сәлем, достар! Бүгін біз балалар сүйсініп жейтін, дүкен сөрелерінде толып тұрған сыроктарды жасайтын боламыз. Алдымен таза ыдысымызға творог саламыз. Үстінен қант ұнтағын саламыз. Және сары майымызды салып, жақсылап блендермен іртік қалмайтындай етіп араластырып аламыз. Майда осындай болып шығу керек. Дайын творогты кондитерлік қапшықтың көмегімен формаларға толтырып, бетін тегістеп, қатыруға жібереміз. Қатқан сыроктарды алдын ала ертіп, дайындап қойған шоколадқа малып аламыз. Сыроктар мұз болып тұрғандықтан, ол бірден қатып қалады. Бетіне қалауларыңыз бойынша посыпка сепсеңіздер болады. Мінекей, осымен сыроктарымыз дайын, дәмі керемет болып шықты. Парақшама тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер.